қыркүйектің алғашқы сенбісінде ел аумағында аңшылық маусымы басталды. Әуесқойлар, марал, аю, тауешкі, сібір еліктері, қабан сияқты 34 сүтқоректі мен құстың 59 түрін аулай алады. Ол үшін әлбетте елдегі 700 аңшылық шаруашылығының бірінен арнайы рұқсат алу қажет. Ал биыл Сарыарқа төсінде есепсіз қырылған киіктің нақты ауырған себебін ауыл шаруашылығы мамандары әлі айта алмай отыр. Қазір бетпақдаладағы 200 мыңға тарта ақбөкеннің бүгінде шамамен тең жартысы ғана қалған. Айдың аяғына дейін шетелдік мынау Великобританиядан, Германиядан солардың зерттеулерінің нәтижесі келеді. Сонда мүмкін біз жалпы бір мынау білім және ғылым министрлігінің қарауындағы ғылыми зерттеу мекемелерден бір нақты бір жауап аламыз. Сонда өткен жылмен салыстырғанда биыл дала өрті оқиғалары көп тіркелген. Тілсіз жау 429 мәрте тұтанып, ел аумағында 7000 гектар жерді күлге айналған. Дала өртіне шабындық шөптің қалыңдығы себеп болды, дейді мамандар.